Сәлеметсіздер ме, құрметті қолданушылар? Бүгін біз Дамуметтің басты функцияларымен танысатын боламыз. Және де осындай мүмкіндік үшін ерекше Connected командасына алғысымызды білдірейін деп едік. Ал енді Дамуметтің басты функцияларына көтетін болсақ, ең алдымен Дамуметті App Store немесе Play Market платформаларынан жүктеп аламыз. Менің жағдайымда ол App Store. App Storeға кіріп, поиск өрісіне Дамуметті енгіземіз. Дамумет сіздерде мүмкін әлдеқайда енгізілген болуы да мүмкін. Олай болса, тек қана ашу немесе открыть дегенді басамыз. Ал егер орнатылмаған болса, жүктеп алсаңыздар ыңғайлы болатын еді. Ал енді Дамуметті орнатып аламыз. Және де ашқан кезде бізге біріншіден аккаунтымызге кіру керек. Ол үшін профиль вкладкасына өтеміз. Экранның астыңғы жағындағы профиль. Облыстымызды және де тілді таңдаймыз. Менде ол Нұр-Сұлтан, яғни Астана қаласы. Тіл қазақ тілін таңдаймыз. Кіру деген батырманы басамыз. Егер сіз Дамуметтің пайдаланушысы болсаңыз, логин мен құпия сөзді енгізіп кіре берсеңіздер де болады. Ал егер бірінші рет орнатсаңыз, онда экранның астыңғы жағындағы тіркелу батырмасына басып, тіркелуді бастаймыз. Ең алдымен логинді ойлап табу керек. Логин ол сіздің аты жөніңіз, телефон нөміріңіз немесе кез келген мүмкін электронды почтаңызда болуы мүмкін. Менің жағдайымда мен өзімнің атымды енгіземін. Даниля. Егер сіз өзіңіздің атыңызды енгізген кезде, мүмкін ондай логин әлдеқайда бар деген хабарландыру шығуы мүмкін. Олай болса, атыңыздың соңына санды немесе басқандай логин алып тапсаңыз да болады. Енді келесі құпия сөз. Құпия сөзді міндетті түрде ағылшынша клавиатураға өтеміз. Өткен кезде басты әріптер, кіші әріптер, және де кем дегенде бір сан, және кем дегенде бір қосымша таңба болу міндетті. Ол сіздердің жеке деректеріңіздің қауіпсіздігі үшін жасалған. Мен енгізем басты әріп, кіші әріп, 1, 2, 3, 4, 5. Сіздер кез келген санды енгізе аласыздар. Және қосымша таңба мен қоямын леп белгі. Назарларыңызды аударайын деген едім. Қосымша таңбалар осы жерде қызылмен белгіленген хабарландыруда көрсетілген. Леп белгісі, собачка, решетка, доллардың белгісі және де тағы да басқалары болуы мүмкін. Өзіңізге қайсысы ұнайды енгізсеңіздер болады. Және де құпия сөзді көру үшін өрістің оң жағындағы көздің суретінен басасыз. Және де құпия сөзді қайталаған кезде ыңғайлы болады. Тағы да сол енгізген құпия сөзді енгіземіз. Тағы да назар аударыңыздар. Егер де қызылмен хабарландыру шығып тұрса, құпия сөзіңіз қауіпсіздіктер ережесіне сай емес. Яғни мүмкін санды қосу керек, немесе таңбаны өзгерту керек болуы мүмкін. Егер сізде қызыл өріс жойылатын болса, құпия сөзіңіз дұрыс деген сөз. Жасаянды енгіземіз. Тегімізді енгіземіз. Тағы да атап өтетін жағдай, егер жұлдызша тұрған болса өрісте, ол өрісті енгізу міндетті түрде керек. Ал егер жұлдызша жоқ болса, мысалы, әкесінің аты деген жерде енгізу керек емес. Туған күнімізді таңдаймыз, себебі ол міндетті өріс. Сәуір. Жынысымызды таңдаймыз. Облыс. Менің жағдайымда ол Нұр-Сұлтан қаласы. Телефон нөмірімізді енгізу міндетті, себебі бізге осы телефон нөмірімізге растау коды келеді. Растау коды біздің профилімізді растау үшін керек. Яғни Дамуметтің жалпы функцияларын дұрыс қолдану үшін міндетті түрде профилімізді растау керек. Ең соңғы өріс капча. Жаңағы суретте енгізілген сандарды және де әріптерді енгізу керек. SG. Бұл бізде сіздердің жеке деректеріңізбен басқа мүмкін программалар бойынша қолданбау үшін және де сіздердің жеке деректеріңіздің қауіпсіздігі үшін енгізілген. Кодты сұрау деген батырманы басамыз. Егер барлығы дұрыс болса, бірақ менде дұрыс емес, суреттегі код қате енгізілді дейді. Егер олай болса,
осы өрістің астындағы дөңгелек стрелочкаларды бассақ, капча өзгереді. Және де жаңадан енгізуге болады. W 2 көрейік, кодты сұрау. Дұрыс енгізілді. Енді SMS хабарламадан растау коды. Енді біз қосымшадан шығып, сообщенияларымызға кіреміз, соңғы растау кодын енгіземіз. Тілді таңдаймыз, қазақ тілі. Имейлді енгізу міндетті емес. Бізде хабарландыру шықты, тіркеу сәтті өтті. Өтінемін өз есептік жазбаңызбен және құпия сөзіңізбен жүйеге кіріңіз. Яғни жаңа ғана біз тіркеу кезіндегі олап тапқан логин мен құпия сөзді енгізіп, қосымшаны қолдана бере аламыз. Логин менің атым болды жаңа, құпия сөз 2, 3, 4, 5 белгісі. Кіруді басамыз. Осылайша біз профилімізге кірдік. Енді басты бетке өтіп, мысалы біздің учаскелік бізде мұнда қосымшаның рұқсат кодын орнатқыңыз келе ме деген хабарландыру шықты. Егер я дегенді басақ, бізде әрдайым кірген сайын қосымшаға құпия сөзді енгізу керек болады. 4 саннан тұратын. Енгізе аласыздар. Егер жоқ десеңіздер, болдырмауға да болады, бірақ қоссаңыздар жақсы болатын еді негізі. Өйткені сіздің жеке деректеріңіз одан да бетер қауіпсіздікте болады. Мысалы, мен өзімнің сандарымды енгіземін. Енді қабылдауға жазылу учаскелік дәрігерге. Бізде хабарлама шығады, аккаунт расталмады деген. Тек қана тіркелген қолданушылар үшін қолжетімді. Профильге өтеміз. Профильге өткен кезде экранның оң жақ жоғарғы жағындағы дөңгелекшеге басып, профильді растау деген батырманы басамыз. Бізде растау әдісін таңдаңыз деген тізім шығады. Тіркеу бөлімі арқылы растай аламыз және егов арқылы. Тіркелу бөлімі дегеніміз біз тіркелген поликлиниканың регистратурасы арқылы, тіркеу бөлімі арқылы растай аламыз. Яғни біздің электрондық медкартамыздағы біздің ЖСМ нөмірімізге қазіргі телефон нөміріміздің енгізілуі міндетті. Ал егер егов мақ, яғни егов БМГ арқылы енгізе аламыз. Мысалы, тіркеу бөлім арқылы растап көрейік. Растау мүмкін болмады, нұсқалықпен танысуды өтінеміз деген хабарландыру шықты. Нұсқалық дегенді бассақ, бізде жаңағы нұсқалықпен таныса аламыз. Атап өтетін жағдай, егер тіркелген емхананың тіркеу бөліміне сіздің медкартаңызға телефон нөміріңізді қосу сұранысымен жүгініңіз. Яғни сізге өзіңіздің поликлиниканың тіркеу бөліміне өзіңіздің жеке тұлғаны растау куәлігі мен қазіргі телефон нөміріңізбен жүгіну керек болады. Тіркеу бөлімінің жұмыскері сіздің электрондық медкартаңызға қазіргі телефон нөміріңізді енгізіп береді. Сол кезде Дамумед қосымшасында профильді растап қолдана беруге болады. Ал енді біз тіркеу бөліміне жүгініп, біздің медкартамызға телефон нөмірімізді енгізіп, немесе егов мақ және немесе БМГ арқылы енгізіп профильді растадық. Бізде осындай назар аударыңыз, растау сәтті өтті деген хабарландыру шығады. Жабамыз. Басты бетте енді біз қабылдауға жазыла аламыз. Қабылдауға жазылу учаскелік дәрігерге. Загрузка. Қабылдауға жазылу учаскелік дәрігерге. Дәрігерге жазылған кезде бізде клиникамыздың атты, участоктың нөмірі шығады және дәрігер. Дәрігерді таңдау керек. Өйткені бір участокте бірнеше дәрігер болуы мүмкін, немесе бір дәрігерде бірнеше график болуы мүмкін. Дәрігер таңдаймыз. Және де менің дәрігерімде 2 графигі бар. Біреуі бет-бе-бет консультация, біреуі онлайн консультация. Мысалы, маған онлайн консультацияға жазылу ыңғайлы.
жұмыс тәртібі көрсетілген. Бүгін бізде жұма, бірақ жұма күнінде бос уақыт жоқ, немесе таңдалған күнге жазылуға тыйым салынады. Ең жақын қолжетімді жазба дегенді бассақ болады. Бізге бірден келесі сейсенбі маусымның 7 күнде бос уақыттарды көрсетеді. Мысалы, маған сағат 12:00 ыңғайлы. 12:00 таңдаймыз. Дәрігерге барудың себебін енгіземіз. Мысалы, консультация. Жазылу батырмасын басамыз. Бізде хабарландыру шығады. Қабылдау күні мен уақыты деген, қабылдауға сәтті жазылдыңыз деген хабарландыру шығады. Енді біз осы хабарландырудың, мысалы, сейсенбіге дейін ұмытып қалсам, мен медкартты және медициналық деректерге кіріп, қабылдаулардың ішіндегі менің сағат нешеге, қай күнге жазылғанымды көре аламын. Мысалы, менде медкартада шығып тұр 7 маусым сағат 12:00 кездесу. Кездесу өткеннен кейін мен дәрігердің қабылдауы бойынша пікір қалдыра аламын. Және де осы жерде қабылдаудың мәртебесі көрсетілген, дәрігердің аты жөні және графиктің аты көрсетілген. Және де қарау деген батырманы бассақ, біз талонның PDF форматын көре аламыз. Одан бөлек медициналық деректер бөлімінде біз қабылдаулардан бөлек диагностикамызды, талдамаларды, рецептілерді, еңбекке жарамсыздық парақтарын және тағы да басқаларды көре аламыз. Яғни, мысалы, егер де сіз талдаманы тапсырған болсаңыз, нәтижесін өзіңіздің телефоныңыздан көре аласыз. Ол үшін талдамаларға өтеміз. Менде өкінішке орай талдамалар жоқ, бірақ егер де сіздер талдама енгізген болсаңыздар, олар сіздерде осы жерде тізім бойынша шығып тұрады. Және де қарау деген немесе көру батырмасын басып, PDF форматындағы нәтижені көре аласыз. Бірақ атап өтетін жағдай, талдаманың нәтижесі ол диагноз емес. Диагнозды алу үшін осы талдамалардың нәтижесімен дәрігерге консультацияға жазылу керек. Тағы да одан басқа, тағы да басты мәселе, еңбекке жарамсыздық парақтары осы жерде енгізілген. Мысалы, менде қыста алған еңбекке жарамсыздық парағы немесе анықтама бар. Осыны мен қарап көре аламын. Және де ол менде қағаз жүзінде емес, менің телефонымда сақталған. Керек болса, мен оны почтама немесе басқа жерге жіберіп, басып шығара аламын. Осы жерде барлығы көрсетілген. Ештеңе үшін уайымдап қажеті жоқ. Артқа шыға аламыз. Экранның сол жақ жоғарғы бұрышындағы батырмаға басып, артқа қарай шығуға мүмкіндік бар. Одан басқа жолдамаларды бар. Егер де сіз жеке маманға жазылған болсаңыз, немесе жеке маманға шығу керек болса, учаскелік дәрігер сізге электронды түрде жолдама жазып береді. Ол жолдама арқылы сіз осы жерге кіріп көре аласыз. Мысалы, менде мына жолдама бар. Көріп, қай дәрігерге екенін, қай күнге екенін көре аламыз. Немесе, егер жолдама бар болса, бірақ уақытты, дәрігердің аты жөні ештеңе жоқ болса, ол үшін басты бетте қабылдауға жазылу жолдама бойынша деген мүмкіндік бар. Яғни сіз сол жолдама бойынша сізге керекті дәрігерге сізге ыңғайлы уақытта жаза аласыз. Одан да басқа, бізде Дамумедте дәрі-дәрмектерді іздеу мүмкіндігі де бар. Егер де сізге дәрі-дәрмекті іздеу керек болса, сіз Дамумед қосымшасындағы сол дәрі-дәрмектің қай дәріханада және қандай бағамен сатылатынын көре аласыз. Мысалы, аспиринді іздеп көрейік. Бұл біздің қаламыздағы қай дәріханада және қандай бағамен сатылатыны көрінеді. Мысалы, ең біріншісі дәріхананың Биофарм бағасы және де адресі, телефон нөмірі барлығы да енгізілген. Егер де сіз сирек кездесетін дәрі-дәрмек іздейтін болсаңыз, еліміз бойынша деген батырманы басып, басқа қалаларда қандай бағамен сатылатынын да көре аласыз. Одан да басқа бізде клиниканы да таба аласыз. Егер де сізге қандай да бір медициналық ұйымның жеке деректерін немесе тіркеу бөлімінің номері керек болса, осы жерден іздеу арқылы
атауы бойынша іздеп таба аласыз. Егер де сізде Дамумет қосымшасы бойынша басқа да сұрақтарыңыз туындайтын болса, бізде экранның оң жақ төменгі жағындағы басқа деген вкладкаға басып, техникалық қолдауға басасыз. Осы жерде әрекетті таңдай аласыз. Қоңырау шалсаңыз, біздің тәулік бойы жұмыс істейтін колл-центрімізге түсесіз. Немесе жаза аласыз, және де Telegram бот арқылы өтініш бере аласыз. Одан да басқа жиі қойылатын сұрақтар деген бөлім бар. Осы жерден де өзіңіздің сұрағыңызға жауапты іздеп көре аласыз. Мүмкін жауабы әлде қайда осы жерде жазылғанда болуы мүмкін. Осымен біздің бейне нұсқауымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Одан басқа сұрақтарыңыз бар болса, біздің YouTube каналымызға қосылып, біздің басқа да бейне баяндауларымызбен таныса аласыздар. Және де біздің Instagram, Facebook және Telegram каналдарымызға қосылыңыздар. Денсаулықтарыңызды Дамуметпен бірге басқарыңыздар. Назарларыңызға тағы да рахмет. Сау болыңыздар.